Қыркүйек айынан бері шетел азаматтарынан ЖСН алуға 1200-ден аса өтініш келіп түскен. Бұл туралы Бөрлі аудандық халыққа қызмет көрсету орталығының басшысы Луиза Құсайынова мәлімдеді. Бөрлі ауданының халыққа қызмет көрсету орталығында полиция бөлімінің көші-қон қызмет тобы жұмыс жасайды. Қызмет тобы халыққа қызмет көрсету орталығымен бірлесе жұмыс істеп, азаматтарды тіркеумен есепке алу, шетелге шығу үшін төлқұжаттар мен шетел құжаттарын дайындау, азаматтық мәселесі бойынша материалдарды қабылдау функцияларын атқарады. Граждане нашего города, нашего района. Ауданымыздың тұрғындары, қала тұрғындары, паспорт және жеке куәлік рәсімдеу үшін таңертеңгі сағат 9-дан кешкі 6-ға дейінгі уақыттарда келеді. Құжаттарды дайындау 15 жұмыс күнін құрайды, ал жеделдетілген түрде 7 күн ішінде дайын болады. Соңғы жағдайларға байланысты елімізге келген азаматтар саны қыркүйек пен қазан айларында айтарлықтай көп болды. Азаматтар жеке сәйкестендіру нөмірін алу үшін келіп жатты. ЖСН алу бір жұмыс күнін құрайды. Ресей, Украина және басқа ел елдерден келген азаматтар болды. Қазақстанда жұмысқа орналасып, банктен есепшот ашуы үшін және кәсіппен айналысу үшін шетелдік азамат ЖСН алуы қажет. Қыркүйек айында Ресейде орын алған жағдайға байланысты елімізге жаппай шетел тұрғындары ағыла бастады. Қыркүйек пен желтоқсан айлары аралығында ЖСН алу үшін шетел азаматтарынан 1200-ден аса өтініш келіп түскен. Қазірде келіп жатқандар жоқ емес. Күніне 3-4 адам ЖСН алу үшін өтініш береді деп жеткізді орталық басшысы. В отделе миграционной полиции. Миграциялық бөлімде екі қызметкер жұмыс жасайды. Олар тұрғындардың құжаттарын сәйкестендірумен айналысады. Құжаттарды толтырып, фотоға түсіреді. Фотоға түсірумен халыққа қызмет көрсету орталығының маманы айналысады. Сондай-ақ тұрғылықты жері бойынша уақытша тіркеу үшін де азаматтар келіп жатты. Были те граждане, у которых, допустим, родители. Ата-аналары Қазақстан Республикасының азаматтары, ал өздері шетел азаматтығындағы тұрғындар да келіп жатты. Осында келіп, олар уақытша тіркеуге өтініш білдірді. Көп жағдайда отбасымен бірігу мақсатында. Орталықтың статистикасына сәйкес, қыркүйек айынан қазіргі уақытқа дейін аудан бойынша уақытша тіркеуге 254 өтініш түскен, ал 14 адам елден шығып кеткен. Анаргүл Көшербаева, Азамат Бабагужиев, Қарашығанақ телеарнасы.